Медпунк, мектеп пен балаларға арналған шағын орталық. Дайындық ауылында кәсіпкер Біржан Шаймерденовтің қаржылай көмегінің арқасында жаңа нысандар тұрғызылып, ескілері қалыпқа келтіріліп жатыр. Сонда іскер азамат ауылға қоныс аударғандар мен серіктестік қызметкерлеріне арнап баспана тұрғызудан. Дайындық ауылына барып қайтқан әріптесім Мөлдір Шаяхмет әңгімелейді. Дайындық ауылындағы мына мектеп 1967 жылы бой көтеріпті. Содан бері бірде бір жөнді көрмеген. Биыл жергілікті кәсіпкердің қаржылай көмегінің арқасында мектеп қалыпқа келтірілді. Білім ошағының аумағы 600 шаршы метрге дейін кеңейтіліп, жаңа жиһаздар сатып алынды. Барлық қажетті шаруаны атқару үшін 65 миллион теңге қаржы жұмсалыпты. Оның 7 миллионы облыстық бюджеттен тартылса, қалған қаражатты жергілікті кәсіпкер бөлген. Сондай-ақ нысанның дәл жанынан 2 жыл бұрын шағын орталық тұрғызылыпты. 20 орынға шақталған мини-центр. Қазіргі күнгі 12 бала барып жүр. 2016 жылы 11 миллион қаражат бөліп, осы шағын орталық салып берді. Ата-аналар орта есеппен 7,5 мың теңге төлейді айына. Ал жергілікті медициналық пункте барлық ауыл тұрғындары келіп ем алады. Нысан қажетті жабдықтармен қамтылған. Оның құрылысына кәсіпкер 12 миллион теңге қаражат жұмсапты. Емге орнының салынғанына небәрі бір жыл болса, мешіт осыдан 20 жыл бұрын бой көтерген екен. Бұл нысанда Біржан Шаймерденовтің бастамасымен тұрғызылған. Сондай-ақ кәсіпкер ауыл адамдарын баспанамен қамтып отыр. Биыл жоспарлап қойған 7 үйдің 3-үйінің құрылысы аяқталып қалған. Іскер азаматтың айтуынша, бір баспананы тұрғызу үшін шамамен 5 миллион теңге қажет. Алайда бұл үйлер небәрі 500 мың теңгеге ұсынылып жатыр. Осылайша бизнесмен серіктестікте жұмыс істейтін қызметкерлерге үлкен материалдық қолдау көрсетуде. Осыдан 7 жыл бұрын Мағжан Жұмабаев ауданы Бірлік ауылына көшіп келдік. Тұрмысымыз жаман емес. 7 жылдан бері міне осы ауылға келдік. Алдында ескі үй алғанбыз, осында бір деп тұрған. Сол былтыр бір жаңа үйді бұзып салып берді. Жақсы тұрмысымыз. Мұнда ауыл тұрғындарына барлық жағдай жасалған. 3 жыл бұрын әр баспана орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылып, үйдің ішіне су тартылыпты.